Екібастұз өңіріне жұмыс сапарымен келген Павлодар облысының әкімі Әбілқайыр Ысқақовтың алғашқы тоқтаған жері BTC KZ жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің 17 мегаваттық дата орталығы. Аталмыш майнингтік компания қала төңірегінде осындай 3 алаң салмақшы. Мы начинали делать два проекта одновременно. Біз екі жобаны бір уақытта бастадық. Олар 17 мегаватт және 50 мегаватттық алаңдар. Инфрақұрылымға салынған инвестиция мөлшері 2,5 миллион теңге. Жеті айдың ішінде пайдаланылған электр энергиясына экспорттық төлемнен қаржы көлемі 2,9 миллион теңге. Оның өзі шетелдік қаржыны тарту үшін жақсы көрсеткіш. Біздің дата орталық бұлтты майнинг саласында қызмет көрсетеді. Біз әлемнің әр түкпірінен қызығушылық танытқандарға сервистік қызмет көрсетеміз. Бүгінде кәсіпорынның тұтынушылар саны 3000-нан асса, олар әлемнің 34 елінің өкілдері. Негізінен бұл жерде электронды биткоин өндіріледі. 17 мегаваттық алаңшаға 800 миллион теңге қаржы салынса, онда оның есептеу машиналары орнатылған. Кәсіпорынның екінші алаңы Солнечный кентінде салынуда. Оның қуаты 50 мегаватт болса, оған 2,5 миллиард теңге инвестиция салынбақшы, және ондағы есептеу машиналарының саны 17 мыңнан асады. Сонымен қатар, BTC KZ 35 мегаваттық үшінші алаңның құрылысында жүргізуде. Компания 100 адамды жұмыспен қамтып отырса, оның 60-ы екібастұздықтар. Айта кетуіміз керек, бұл алаңдағы машиналар Екібастұз қаласы тұтынатын электр энергиясының 40% тұтынуда.